Қасқыр мен қозы. Қасқыр судың жоғарғы жағында, қозы төменгі жағында тұрып су ішеді. Қасқыр қозыны жегісі келіп, бір айла іздей бастайды. Қасқыр қозыға айғайлап: «Мен ішетін суды неге бұлғайсың?» – дейді. Қозы: «Қасеке, мен қалай сен ішетін суды бұлғаймын? Сен судың жоғарғы жағында, мен төменгі жағындамын. Мен ішкен су саған бармайды ғой», – дейді. Қасқыр тағы айғайлап: «Сен өткен жылы менің әкемді қорлағансың», – дейді. «Қасеке, мен қалайша сенің әкеңді қорлаймын? Өткен жылы тумаған да едім». Қасқыр ашуланып: «Әдепсіз, үлкенге неге қарсы сөйлейсің?» – деп, қозыны сол жерде бас салыпты.